Тайландтың шығысында мектеп оқушылары мінген автобус апатқа ұшырап 6 адам көз жұмған. Марқұмдардың екеуі оқушы, өзгесі ұстаздар. 40-тан астам жолаушы мінген автобус экскурсияға бет сүйген екен. Алайда Каояй ұлттық саябақ аумағымен өтіп бара жатқанда жүргізуші тізгінді игере алмай көлік 20 метрлік жардан ұшқан. Жол апатының нақты себебі әлі анықталған жоқ. Алдын ала мәлімет бойынша жүргізуші жылдамдықты шамадан тыс асырып жіберген. Содан болса керек оқиға орнынан дереу тайып тұрған оны ізге түсушілер індетіп іздеп жатыр.